иә, жаңа оқу жылының басталуына бір ақ апта қалды. Биыл 3 600 000-нан астам оқушы мектеп табалдырығын аттайды. Дегенмен жаңа жағдайдағы оқуға білім ошақтарының барлығының әзір еместігі белгілі болып отыр. Денсаулық сақтау министрлігі елімізде 400-ге жуық мектептің оқу жылына дайын еместігін айтты. Пандемия жағдайында дәстүрлі оқу қалай жалғаспақ? Әріптесіміз Индира Жылқайдарова толығырақ әңгімелейді. Барлық кабинет, оқу кабинеттері осында кең болған дұрыс еді негізінде. Бұл Елордадағы нөмірі 30-шы мектеп гимназиясы. Ережеге сай оқу орнында 1050 бала оқуы тиіс. Алайда білім ошағы биыл 2200 бала қабылдауға мәжбүр. Мұны білген Александра Малдыбаева секілді ата-аналар шырпыр. Себебі арақашықтық сақталғанымен үзілістегі балалардың опыр-топырын қадағалау мүмкін емес. Ковид жұқтырмасына кім кепіл дейді олар? Мы за здоровье и учителей, и детей. Біз балалардың да мұғалімдердің де денсаулығына зиян келмесін дейміз. Қазір шағын ғана кабинеттерге 36 баладан отырғызып қоймақшы. Бұл санитарлық талаптарға сай емес. Сол себепті балалардың тең жартысын қашықтан оқытқандар дұрыс. Абсолютно не готовы к традиции. Оқушылар нормадан тыс екі есе көп. Санитарлық талап бойынша 2,5 метр қашықтық болу керек. Аралас режимде оқытпаса, қазір оқушылардың ішінде ковид көбейіп кетуі мүмкін. Жалғыз ұлымның қауіпсіздігін ойлап отырмын. Нөмірі 30-шы мектеп гимназияның директоры ата-аналардың сөзін қостап отыр. Дегенмен қолдан келер қайран жоқтығын айтады. Мына кабинеттің аумағы 74 шаршы метр. Мектеп гимназиясында мұндай кең тек 5 класс бар екен. Қалғандарының аумағы 30-54 шаршы метрден аспайды. Сондықтан санитарлық талаптарды толықтай 100% орындау мүмкін болмай отыр дейді мектеп директоры. Мектеп директоры мәселені шешу үшін оқушыларды тұратын жерлеріне жақын маңдағы оқу орындарына орналастыруға ниеттенген. Алайда оларда да дәл осы проблема. Екі есеге артық бала қабылдауға тура келген. Біз үш түрлі нұсқада жұмыс істеуге дайындалып отырмыз. Бірінші нұсқа ол штаттық режимде барлық сыныптар сол қанша бала отыр, сол сыныппен отырады. Әрине, мына жерде парта 18 парта сиятын кабинетке 18-36 бала отыра алады. Сиймаса парта, енді қай жерге отырғызамыз? Екінші вариантымыз, егер де жаңағы аяқ астынан балаларымыз ауырып қалып жатса, немесе мұғаліміміз ауырып қалып жатса, аралас оқыту системасына өтеміз. Ал үшінші шешім ұзақ мерзімді болғалы тұр. Кең оқу корпусы керек, ал оның құрылысы тек келесі жылы жобаға енгізілмек. Ата-аналардың өтініші бойынша Нұр-Сұлтан қалалық білім басқармасына хабарласқанымызда, олар көпке ортақ дәстүрлі білім беруге қатысты нормативті құжат әлі шыққан жоқ деп жауап қатты. Әр өңірдің өзінің жергілікті санитарлық эпидемиологиялық департаменті бар. Сол департаменттің қаулысы шығатын болады алдағы уақытта. Сол жерде барлық ұсыныстар жазылатын болады. Мектептегі балалар саны, сыныпта отырған балалардың саны, олардың ара қашықтығы бәрі сол алгоритм бойынша ұйымдастырылатын болады. Әр мектепке ашық жүйесі бойынша ғана кіргізуге рұқсат, зарарсыздандыру және дене қызуын өлшеу құралдарымен қамтамасыз етілуі тиіс. Кварцтеу, күнделікті желдету тағы бір міндет. Ресми мәлімет бойынша еліміздегі мұғалімдердің 98% вакцина алған. Білім министрлігіндегілер санитарлық нормалар сақталған күннің өзінде кабинетте балалардың сығылысып отыруына жол берілмейді деді. Кейбір пәндер дәстүрлі емес, қашықтық форматта оқытуға рұқсат беріледі. Сонымен қатар, егер ол мектеп 5 күндік оқу аптасында болса, мысалы, әкімшілік пен қамқоршылық кеңесінің шешімімен олар 6 күндік оқу аптасына көшілуге мүмкін. Үзілістер әртүрлі кезеңде болады. Сонымен қатар, бір сынып, бір кабинет принципі бойынша сабақтар өткізіледі. Асхана өз жұмысын ол да график бойынша әртүрлі кезеңде жүргізеді. Егер алда жалда класта бір бала ауырып қалса, бүкіл сыныпты карантинге жабу қарастырылып отыр. Биыл барлығы 3 600 000-нан астам адам оқушы білім алады. Оның 380 000-нан астамы бірінші класқа баратындар. Елімізде 7485 мектеп есігін айқара ашпақ. Кім қалай оқиды? Сан сұраққа әзірге тұшымды бір жауап жоқ. Тиісті ведомство мектептердегі орын тапшылығы мәселесін жүйелік кесте бойынша, не болмаса екінші, үшінші ауысыммен шешпек ниетте. Балалардың барлығын барынша дәстүрлі оқытуға ұмтылыс тек білім сапасын төмендетіп алмау дейді мамандар. Индира Жылқайдарова, Тайыр Мерекенов, қорытынды жаңалықтар.